Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен Әлімбет Асқат Шыңғысбайұлы, есеп және аудит кафедрасының аға оқытушымын. Бүгінгі қарастыратынымыз тақырыбымыз қаржылық есептілікті ұсыну. Қарастырып отқан тақырыбымыз бойынша келесі жоспар сұрақтарымызды қарастырамыз. Қаржылық есептіліктің мақсаты. Екінші, қаржылық есептілік құралымы. Бухгалтерлік баланс, табыстар мен шығыстар туралы есеп беру. Ақша қаражаттар қозғалысы туралы есеп беру, меншік капиталы өзгерістер туралы есеп беру. Үшінші сұрағымыз түсіндірме жазба хат. Бүгін қарастырып отырғанымыз тақырыптың бойынша лекцияның келесі мақсаты қойылады. Ұйымдар мен кәсіпорындарда қаржылық есеп беру берушілікті даярлау кезеңдерін қарастыру, қаржылық есептемені халықаралық қаржылық есеп стандарттары бойынша элементтерінің құрылу реттілігін құрастыру. Есеп берудің нысандарын құрастыру, табыстар мен шығыстар жөнінде есептеменің құрылымын жасау үйрену, ақша қаражаттар туралы есептеме мен меншікті капитал өзгерісі туралы есептеменің құрылымын жасау. Бірінші сұрағымыз қарастыратынымыз қаржылық есептілікті мақсаты. Кәсіпорын есептілігі бұл өткен жылдағы жұмысының шартының нәтижесін сипаттайтын көрсеткіш жүйесі. Халықаралық қаржылық есеп стандарттарына сәйкес қаржылық есептілігі бухгалтерлық баланстан, табыс және шығыс туралы есептіліктен, ақша қаражатының қозғалысы туралы есептіліктен, меншікті капиталда өзгерістер туралы есептіліктен, қаржы есептілігіне түсініктеме хаттан құралады. Есеп беру деп кәсіпорын өткен кезеңдегі қаржы шаруашылық қызметтің кешенді түрде сипаттайтын барлық көрсеткіштер жүйесін айтамыз. Есеп беру процесін жасау бұл есеп жұмысының соңғы сатысы. Оның деректері бойынша кәсіпорынның қызметін қорытындылайды. Ол талдау жасаудың күнделікті және алдағы уақыттарға жоспарлаудың ақпарат көзі болады. Есеп берудің мемлекеттік маңызды мәні бар. Оның деректерін салықтарын және басқа бюджеттік төлемдерін дер кезінде әрі толық төлеуіне бақылау жасау үшін пайдаланылады. Кәсіпорын қызметіндегі нақты нәтижелерін шынайы дәл көрініс беруі, барлық көрсеткіштердің тығыз байланысты болуы, бухгалтерлық есеп беру мен статистикалық жедел есеп берудің бір-біріне сәйкес келуі, әдістемелік және басқа ережелердің сақталуы есеп беруге қойылатын негізгі талаптар болып табылады. Есепті және баланс баптарының бағалауын бұрмалап беру, басқа да әдейі бұрмаланып көрсетілген есеп деректерін беру, мемлекетке зиян келтіретін, мемлекетке қарсы әрекет ретінде қаралады. Ал бұған жазықты басшылар мен бас бухгалтерлер қолданып жүрген заңдарға сәйкес жауапты болады. Берілген есептің тазалығы, есеп деректерінің инвесторлар мен акционерлерге түсінікті болуы есеп беруге қойылатын маңызды талап болып табылады. Есеп белгіленген мерзімдерде беріліп отыруға тиіс. Жоғарыдағы ұйымдарға, меншік иелеріне және мемлекеттік статистика органдарына, салық органдарына кәсіпорыннан бекітілген қосымша есеп беруді талап етуге әл кәсіпорындағы онда есепті беруге тыйым салынады. Кәсіпорындар құрылтайшылардың шешімі бойынша өзінің өндірістері мен шаруашылықтарын жеке балансқа бөлек қоюлары мүмкін. Бұл баланстардың активтері мен пассивтері кәсіпорындардың негізгі қызметі бойынша жасалған жалпы балансқа енгізіледі. Отау, еншілес кәсіпорындар өз алдарынан бөлек баланс жасайды. Кәсіпорындардың беретін есебі жедел статистикалық және бухгалтерлық болып бөлінеді. Жедел статистикалық есеп беру кәсіпорынның өндірістік және қаржылық қызметінің жекелеген жақтарын бухгалтерлық және жедел статистикалық есепке алудың деректері бойынша сипаттайды. Бухгалтерлық есеп беру кәсіпорындардың өндірістік және қаржылық қызметін бастап құжаттармен және есепке алу жазбаларымен расталған жақта және талдау есептерін алып сипаттайды. Қандай кезең үшін берілгендігіне қарай есеп шұғыл және пошта арқылы берілетін есептер болып бөлінеді. Есеп беру жөніндегі жұмыстарды мүлтіксіз ұйымдастыру сінде есепші қызметкерлердің міндеттерін өзара дұрыс бөлінудің және есеп жұмыстарын кестесін белгілеудің маңызды рөлі бар. Берілетін есеп тиісті жиынтық құжаттарында, саралау парақтарында және белгіленген көлемдердегі есеп тізімдерде жинақталған бастапқы құжаттардың деректері бойынша жасалуға тиіс. Есептік тізімдерде талдау деректері болуға тиісті екендігін есте ұстау керек. Оларда есеп беру үшін қажетті жыл басындағы және жыл аяғында ақпарат жинақталады. Екінші сұрағымыз, біз қарастыратынымыз бұл бухгалтерлік баланс. Бухгалтерлік баланс
Кәсіпорынның жылдық есеп беруінің негізгі үлгісі. Баланста және басқа да берілетін есептерді уақытында әрі сапалы жасау үшін бухгалтерия өндірістік бөлімшелерінің барлық құжаттарын белгіленген материалдық және басқа есептерде кесте сәйкес әрі толық көлемде беруін қамтамасыз етуге тиіс. Баланс жасалған дейін есепке алу тізімдеріндегі барлық синтетикалық шоттары бойынша толтырылған айналымдар мен қалдықтарды талдау есебін деректерімен салыстыру қажет. Жылдың басындағы және аяғындағы баланстардың деректерін салыстыру үшін жыл басындағы бекітілген баланс баптарының номенклатурасы жыл аяғындағы баланс үшін бекітілген номенклатурамен және бөлімдермен баптардың топтамаларымен егер баланс баптарының номенклатурасында өзгерістер болса, сәйкестендірілуге тиіс. Баланс бас кітапта не болмаса, бас кітап машина жазбасында көрсетілген шоттар бойынша толтырылған қалдықтар негізінде жасалады. Баланс екі бөлімнен тұрады: актив және пассив. Активте айналым қаражатын және айналымнан тыс активтерін синтетикалық шоттар бойынша толтырылған қалдықтарды, пассивте міндеттемелер мен меншік капиталды көрсетеді. Сонымен қатар баланста балансын тыс шоттарда есепке алынатын қолда бар құндылықтар туралы анықтама келтіріледі. Анықтама баланстан тыс шоттар бойынша жүргізілетін есеп жүйесінің деректері бойынша жасалады. Есепті жылдың аяғында баланс баптарының деректері белгіленген тәртіп бойынша жүргізілген түгендеу арқылы расталуға тиіс. Келесі кестеде біз бухгалтерлік балансын кесте түрінде баланс екіге бөлінеді: актив, пассив және бухгалтерлік баланс сияқты республикасының қаржы министрлігі қабылданған кірістер мен шығыстар туралы есеп беру қаржылық есеп беруді ұсыну үшін аса маңызды. Табыс пен шығыс туралы есептілік келесіде көрсеткіштерден тұрады: өнімді өткізуден табыс, өткізілген өнімнің өзіндік құны, жалпы табыс, қаржыландыру табысы, басқа да табыстар, көрсетілген қызмет және өнімді өткізу кеткен шығыс, шығысты әкімшілендіру, қаржыландыру шығысы, басқа да шығыстар, үлесі қатысу әдісі бойынша ескерілетін ұйымдардың шығындары мен табыстар үлесі, жалғастырылатын кезең табыс шығыс, тоқтатылатын іс кезең табыс шығыс, салықтандыруға дейін табыс шығыс, корпоративті табыс салығына шығындар, ашшылық үлесін шегеруіне дейін кезеңге қорытынды табыс шығыс, ашшылық үлесі кезең қорытындысын табыс шығыс және акция табыс. Келесі кестеде бізде кірістер мен шығыстар туралы есептілігі көрсетілген. Ақша қаражаттарының қозғалысы операциондық қаржылық және инвестициялық қызметі тұрғысынан алғы мағлұматтардан мазмұн ашу үшін керек. Мұның өзі заңды тұлғаның қаржы жағдайын және қызмет түрлерінің ықпалын бағалауға мүмкіндік береді. Бұл есеп берудің негізгі мақсаты ішкі және сыртқы ақша қозғалысы туралы ақпаратты ұсыну болып табылады. Ұйымның ағымдағы инвестиция және қаржылық қызметі белгілі бір есеп беру кезеңдегі оның жағдайына және оның ақшаларының қозғалысына әсер етеді және осы кезеңдегі қаржы құралдарының өзгерісін ұсынуға мүмкіндік береді. Одан басқа, бұл есеп беруді әкімшілік ликвидтілікпен есеп айырысу кезінде дивидендтерді анықтау кезінде басқа ұйымдарға салынатын қосымша инвестициялардың ұйымның жалпы жағдайына әсер етуін бағалау кезінде және қандай да бір бағдарлама қаржыландыру кезінде қолданылады. Есеп ақша қозғалысын есеп шоттар бойынша мәліметтер негізінде құрылады және есеп беру кезеңінің басындағы және аяғындағы қалдықтар есебімен ақша ағымы туралы мәліметтерді қамтиды. Ақша ағымы туралы мәліметтер есеп беруді операциялық, инвестициялық және қаржылық кесімдерді ұсынады. Келесі схемада бізде көрсетілген ұйым ақшасының жалпысы инвестициялық қызметтен түскен ақша ағымы болады, операциялық қызметтен түскен ақша ағымы болады және қаржылық қызметтен түскен ақша ағымы қарастырылады. Бізге белгілі халықаралық практикада ақша қозғалысы туралы есеп беруді құрудың екі әдісі бар: тура және жанама. Құру әдісі ұсынылатын ақпараттың мазмұнынан білінеді. Екі әдістің бір-біріне әрі қалай елде болмасын жалғыз емес әрі міндетті емес. Қазақстан Республикасында ақша қозғалысы туралы және жанама әдістерді қолданумен операциялық қызмет арқылы іске асады. Тура әдіс кезінде ақша түсімдерінің және төлемдерінің негізгі түрлері ашылады. Қаржы шаруашылық қызмет нәтижесінде ағымдары пайда болады.